мемлекет басшысы әл атындағы қазақ ұлттық университетінің ректорын қабылдады жансүйіт түмебаев президентке жоғары оқу орнындағы мамандайырлау өсімен ісі ғылыми зерттеу жұмысының нәтижесі туралы баяндады сондай ақ жалпы құны 8,1 миллиард теңге болатын 400 жүз ғылыми жоба іске асырылып жатқанынан хабардар етті кездесу соңында президент білім саласын жақсарту еліміздің дамуына ғылымның қосатын үлесін арттыру жоғары оқу қалашығын жаңғырту жөнінде нақты тапсырмалар берді қазіргі таңда қазақ ұлттық университетінде 27 жеті студент оқиды дүниежүзілік qs рейтингінде қазіргі таңда алғашқы екі жүз ішінде одан ары қарай ғылым білім саласын ә, сапалы түрде дамытуды тапсырды университетімізде заманғы талапқа сай it технология бойынша жаңа орталық салу ә, жоспары баяндалды